Мен Туғанбаев Мақсат Бағланұлы, жалпы акушер-гинеколог, онкохирург дәрігерімін. Жұмыс өтілімі 14 жыл. Мен Астана медицина университетінің 2011 жылы емдеу ісі факультетін тамамдап, содан интернатурамызды акушер-гинеколог болғандықтан, сонда Астана қаласы нөмір 1 перинаталдық орталықтың акушер-гинеколог мамандығы болып жұмыс жасадық. Медициналық университетке түсу мақсатым, арманым десем болады, ол дәрігер, хирург болу болды. Ең бірінші ол маған осындай мамандыққа баруға бірінші ол кезінде бізде кардиохирург Мұхтар Алиевтің ізін жалғастырсақ деген ой болды. Бірақ оқи келе, біле келе маған қызығушылық ол хирургия болды, оның ішінде урология болды. Кейіннен жұмыстың барысы сол акушер-гинекология қарай ауысқаннан кейін сол мамандықта оқыдым, сол мамандықта жалпы тәжірибе жинадым. 2011 жылдан бастап Астана қаласының нөмір 1 перинаталдық орталығының акушер-гинекологы босану бөлімінде жасадым, содан кейін ота бөлімінде жасадым. Кейіннен гинекология мамандығына деген қызығушылығым артып, қазіргі лапароскопия, эндоскопия хирургиясына бару мақсатында облыстық ауруханаға жұмысқа тұрдым. Сол жерден тәжірибемді арттырдым. Кейін хирургияға деген қызығушылық одан артып, 2020 жылы онкология мамандығына қарай ауыстым. Сонда Батыс Қазақстан медицина университетінің резидентурасын онкологиямен 22 жылы бітірдім. Жалпы хирургия деген өте үлкен бір философия ғой, сондықтан да өзімді хирургияда, оның ішінде онкологияда және де мені өте қатты қызықтыратын ол мынау жамбас хирургиясы, қазір тазовая хирургия деп айтады. Сол бағытқа қарай өзімді бұрдым. Сол жерде өзім тәжірибемді арттырдым. Жалпы Қазақстандағы үлкен университеттер, алыс жақын шетелдерде сол білімді арттырып, именно урология, хирургия, онкогинекология мамандығы бойынша терең тәжірибе жинадым деп айтсам болады. Қазір осы бағытта жалпы жұмыс жасаймыз. Қазіргі уақытта мынау Атырау облыстық ауруханасында акушер-гинеколог, жалпы гинеколог мамандығымен жұмыс жасаймын. Бүгін мысалы дежурстводан шығып жатырмыз, кезекшіліктен. Жалпы кезекшілік барысында бізде әртүрлі науқастар түседі, ауыр жағдайдағы науқастар түседі. Солардың тез арада шұғыл көмектесу, тез арада операция жасау, жалпы шұғыл көмекті ұйымдастыру бойынша жұмыс жасаймыз. Мысалы бүгін бізде өте күрделі түнде операциялар болды, күрделі қиын науқастар түсті. Солардың барлығын таңға дейін операция жасадық, емдедік. Ауыр қан кетумен түсетін әйелдердің, олардың да қан кету себебін анықтап, қан кетуді қайтып орнына қалпына келтіру жұмыстары бойынша жұмыс жасадық. Онкогинекология, гинекология, соның ішіндегі тазовая хирургия, пролапс мәселесі, миома, киста, бесплодие, әртүрлі полиптар, лапароскопиялық операциялар, гистероскопиялық операциялар, вагинальная хирургия, лапаротомная хирургия. Жалпы осы бағытта қазір өз-өзімізді дамытып жатырмыз, осы мәселе бойынша халыққа қызмет етіп жатырмыз. Айтып өткен аурулар бойынша жалпы біздің облыста барлығы жасалады деген ойдамын, себебі қазіргі жағдайда барлық жағдай жасалған. Біздің халықтың басқа қалаға, басқа елге кетпей, өзіміздің облыста емделуіне толық мүмкіндіктері бар деп айтуға болады.